Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен зі құрмет ұстап жүрген оразаларыңыз қабыл болсын. Мен өзім де ораза ұстап жүрмін. Ол мен қоса өкінішке орай ораза кезінде кішкене ауырып қалдым. Мұрын бітеліп, тамағым ауырып, әлсіздік бар. Ол мен қоса сол себепті видео түсіруге кірген энергиям жетпей жатыр. Ол мен қоса тек қана видео емес, пост жазуда, Telegram каналымда пост жазуға тоже кішкене энергиям жеткіліксіз болып жатыр. Бірақ әрине күніне бір рет болса пост жазып отырамын, пайдалы посттар. Телеграм каналыма кіскәте тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп отырыңыздар. Бүгінгі менің қозғайтын тақырыптың бірі бұл биржаларға регистрация жасаған кезде скидкаларды қалай тексереміз? Сіздерді абырой алдап жатыр ма, немесе алдамай жатыр ма? Бұл тақырыпты қозғаған себебім маған бірнеше адам жазды. Мыналарды тексеріп көрші, мыналар скидкаларын шұта описаниясында 20% деп жазып қойды, бірақ сілтеме арқылы өтсек, бұлардың проценттері 10%. Сонда бұл адамдарды алдап жүр ма деген секілді менен сұрап жатыр. Мен сол бойынша қарап шықтым. Я, расымен описаниясында, но кейбір адамдар мен аттарын айтпай қоямын, қандай канал екенін айтпай қояйын. Просто описаниясына, мысалы мен қазір өзімнің видеом астына кіріп көрсетейін, сіздерге пример ретінде болсын. Болашақта осы видеоны қарау арқылы сіздер уже кім алдап жатыр, кім алдамай жатыр, уже өздеріңіз айыра аласыздар деген ойдамын. Мысалы деп мен любой видеом астына кірейін, ну, біріншісіне кірейін мысалы. Ашамын. Мынақтан паузаға қойып қояйын. Мысалы, видеоға кірдіңіздер, сіздерге бір видео ұнады. Видеоның астына түсесіздер. Ну, көбінесе 90% барлық видеоның астында криптоблогерлердің описаниясында сілтемелер болады. Мысалы, мынақта менде сілтемелер тұр. Маған жіберген блогердің астына, мысалы, описаниясында бинасының сілтемесі тұр екен. Сілтеме тұр и потом мынақта 20% деп жазылып тұр ол жерде. Мен каналдың атын айтпай қоямын, және ол каналға кірмеймін. Сосын барып, мен сілтеме арқылы өттім. Өткен кезде мысал дейік, пример ретінде келтірейін, мен өзім сілтеме арқылы өттім да, дан сілтемені бастым. Міне осы парақша ашылады. Осы жақтан сіздер регистрациядан басасыздар. Аккаунт ашу үшін мынау жақта сіздер нені байқап тұрсыздар? Міне көріп отырсыздар, 20%. То есть менің описаниядағы жазған 20%, мынау жақтағы жазған 20% пен мынау жақтағы сілтеме арқылы өткен сіздердің 20%-тен сәйкес келіп тұр. То есть мен сіздерге 20% бұл максималды скидканы ұсынып отырмын. Мен нақтан тоже 20% көріп отырсаңыздар болады. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз, егер блогер, криптоблогер сіздерді алдамасам, сізді сілтеме арқылы өткен кезде, осылай 20% көрініп тұрады. Бірақ әрине кейбір биржаларда бұл көрінбейді. Кейбір биржаларда бұл былай ақпарат берілмейді, өкінішке орай. Оны сіздер уже тексере алмайсыздар. Ал былай көп биржаларда, открытый биржаларда көбінесе осылай көрсетіліп тұрады. Енді қараңыздар, мен бағана бір не арқылы өттім. Ол адамның описаниясында 20% деп жазылып тұр екен. Қазір ол каналға өтпеймін, каналдың сразу сілтемесі арқылы өтемін қазір. Енді қараңыз, адамдар маған осы каналда айтқан болатын, сол каналдың описаниясына өттім. Одан кейін барып, мына сілтемесін скопировать алдым, Binance деген. Сосын барып, мынақтан көріп отырсаңыздар, сілтеме тұр, мен сілтемені скопировать алайын. И жанында 20% деп жазылып тұр. Енді қараңыздар, мен қазір осы 20%-пен кіремін. Бұл сілтемені мен прямо сол каналдың описаниясын алып алдым, достар. Міне бізге осы парақша ашылды. Енді қараңыздар, мен қазір мынаны басамын. Енді мынаяқтан сіздер нені көріп отырсыздар? 10% көріп отырсыздар. Көрдіңіздер ме, достар? Өздеріңіз былай ақ тексерсеңіздер болады. Кім нарықта алдайды, кім алдамайды. Міне мынаяқтан тоже бізден көріп отырсыздар. 10%. То есть бұл адам өзінің описаниясына 20% ақпарат беріп қойған, бірақ сілтеме арқылы өткен кезде по факту 10% беріп отыр. Енді бұл жақта, достар, өздеріңіз былай айтқанда болашақта білетін боласыздар. Осыған байланысты, достар, сіздер адамның сөзіне емес, адамның ісіне сену керексіздер. Мысалы, описанияда сол адамның осы жерінде 20% жазылып тұр, сіздер сілтеме арқылы өттіңіздер, а по факту сіздерге мысалы сол адам 10% беріп тұр. Ну, білмеймін, не үшін алдағаны, может, ол бұл ақпарат жайлы бүлден білмейді. Просто менің каналымдағы ақпаратты скопировать алғанда өзіне қоя салған и просто өзінің реферал сілтемесін қоя салған. Ал 10% оған беретінін ол білмейді, мен ойымша. И то осыны қарапайым ақпаратты білмей криптовалюта жайлы айтады. Осыдан кейін, достар, өздеріңіз қосымша анализ жасауды ұмытпайсыз деген ойдамын. Егер мен көріп отырсаңыздар, мен бұның барлығы менде бостан босқа үстімде отырған жоқ, киіліп тұрған жоқ. Binance-тың бүкіл мен официальный серіктесі болғандықтан, ресми серіктесі болғандықтан Қазақстанда мен сіздерге максималды бонустар бере аламын. Қысқаша, достар, осылай сіздерге маңызды ақпаратпен бөліскім келді. Себебі маған бірнеше адам жазған болатын. Мынау каналда кірсем, описаниясында 20%, сілтеме арқылы өтсем 10% деп тұр. Сол себепті, достар, өздеріңіз қосымша
анализ жасады ұмытпаңыздар. Себебі кибер блогерлер, сіздердің білімсіздіктеріңізді қолданып, сіздерді алдауы мүмкін. Ал өзіне пайда көбіріп кет, сізге алдайды деген секілді. Сол себеп, достар, бұндай неден алданбаңыздар. Өзім байқадым, кибер блогерлер 20% дейді, ал сілтеме арқылы өткен кезде 0%, то есть сізге 0% береді. Ондай блогер тоже көрдім, достар. Тоже қазақтың блогерлер, өкінішке орай, бірақ мен аттарын айтпаймын. Кім екенін, қандай канал екенін айтпаймын. Өздеріңіз сілтеме арқылы өткен кезде өздеріңіз-ақ байқайтын боласыздар. Мен ойымша, бұл ақпаратты ашық айту менің міндетім. Бұл ораза айында өтірік алдау болмайды. Сол себепті өздеріңіз қосымша анализ жасаңыздар. Онымен қоса, достар, менен Telegram каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Telegram каналының сілтемесінің барлығы видеоның описаниясында бар. Сіздермен болған мен Зе, құрметті келесі жүздескенше, сау саламатте болайық, барлығымызға чики пау.